Ассаляму алейкум, эфирде заман. Бүгін ноябрьнен 8-ы, Кырымыжғалинын 985-ші күнін. Студияда София Вляева чалышмақта, бүгін программамызда. Канада депутатлары Кырым татарларға қол тұтмақта. Путин Кырым татарларының сайысыны эксілтмеге тұрыша. Ахмезжетнің меркезі дармадағы етілген. Этот наркоманский строк не надоел. Ярымададан дабыр Кырым татары сүргін етілді. Дабыр Кырым татарыны ярымададан сүргін еттілер. Ижғалжы махкеме қарарына көре, ноябрьнің 7-сінде Кырым татар қаршылық әрекеті тешкілетінің координаторы Недим Халилов Кырымдан қолды. Ал азырда есе о фильтрацион лагерінде болынып, яқын келеджекте Өзбекистанға сүргін етілмесі бекленілі. Бұл мәліматны Кырымдағы оқу қорчалайшысы Заир Смедля білдірді. Эрвин Ибрагимовның ғайып олмасы Бірлешкен Милетлер Тешкілятының шурасында музакере етілежек. Язда Украина оқу қорчалайшылар зорбалық нен ғайып олмасы бойынша іш группасына мұражат етті. Олар Исей Ибрагимовның хырсызлыға қында Русия үкіметіне соратма йолладылар, лекин жевап әлі да келмеді. Эрвин Ибрагимовны Маис 2016 сенесі ДПС хадимлері тоқтатып, өз арабасына юкледілер, бүкінге қадар Кырым татар фальджысы қында іч бір мәлімат йоқ. Шадырван ве фенерлерінің еріне қазылған ве дармадағы етілген меркез. Ахмезжетнің меркези соқақлары реконструкция япылмақта. Коммуналь хызметлері ескі ташчықларына топлап меркезінің қораладылар. Ахмезжетнің ижғалжы мэриясы 60-қа яқын терек пүчмасыны планлаштырып, умумен реконструкцияға 180 миллион рубле масраф етмеген қарар алғандыр. Мемурлар Ахмезжетнің яны меркезіні елбаш байрамына қадар тақдим етмеге вәде етелер. Наверное, неправильно. Так все перегородили. Ты, наверное, мешал. А если надо, значит, можно потерпеть, чтобы было все хорошо. Ремонт всегда мешает, но это же временное явление. Может, чуть-чуть мешать, зато потом красиво будет. Ой, этот наркоманский острог мне надоел, ребят. Я читала, что липу убирают. Это, конечно, преступление. Потому что они столько лет росли, подправить что-то, подлечить. И так когда-то делали ремонт, сколько их убрали. А сейчас хотят еще и эти убрать. Но хотел, чтобы деревья, конечно, остались. Как это? Не то, что хотелось, это крик души просто. Канадаки консерватив фиркасының депутаты Джеймс Безан Кырым татарларының басқы етілмесіне қаршы чықты. Ве 1944 сене сүргінлігіні геноцид оларақ танылмасы Канун лейхасынан қабул етілмесіне чағырды. Сентябрьде бұл канун лейхасына Канада федераль парламентының незаретіне ерлі депутат Керри Диотом тағдим етті. Бүгін Билси 306 канун лейханы музакере етсек, көріне ки Сталиннің КВД ве Бүтін Совет Бірлігі тарафындан япылған қырды тенесі қабатсыз қырым татарларыны сүргін етті. Ама бүгін дешетлі тарихи вақайлары текрарлана ве бұның меркезінде Владимир Путин тұра. Русия президенті қырым татарларыны басқы япып, оларыны сайысыны эксілтмеге ве этник қайметіні йоқ етмеге тұрыша. Америка Кошма штатларында президент сайлаулары өткерілмекте. Ноябрьнің 8-інде Америка сәкенлері өзірелеріні екі намзеттен біріне бере білелер. Бұлар демократик фирқасының намзеті Хиллари Клинтон ве жумхуриет фирқасының векілі Дональд Трамп. Сайлау алды сұрауларға көре Американың 42-інші президенті олған Билл Клинтонның өмір арқадашы Хиллари Клинтон Дональд Трампны 4-5%-ға озып, президент вазифесіне Наил Оладжақтыр. Бұл вақытқа әзір олған соңки мәліматларымыз бұлар еді. Бетеке заман яйынны қачырманыз. Көрішмек өзіре.